Алдыңғы сабақта біз үш кестенің ішіндегі мәліметтерді толықтырдық. Енді бүгінгі сабақта сол үш кестені бір-бірімен байланыстыратын боламыз. Меню қатарындағы «Работа с базами данных» бөліміне өтеміз. Және схема данных батырмасын басамыз. Сол кезде бізде жұмыс алаңы пайда болады. Яғни біз үш кестемен байланыс жасайтын болғандықтан, үш кестенде осы жаққа тарту батырмасы арқылы алып келеміз. Авто иесі, екінші бізде авто кестесі, және үшінші зауыт туралы мәліметтер бар кесте орналасқан. Бізде бірінші авто иесі кестесінде код алушы мен екінші автодағы код алушы екеуін байланыстырамыз. Байланыстыру үшін код алушы кілттік өрісін ала отырып, екінші код алушы, яғни авто кестесімен байланыс орнатамыз. Сол кезде бізде диалогтық терезе пайда болады, яғни таблица авто иесі мен авто таблицасының арасындағы код алушы өрістері арасында байланыс орнатамыз деп. Байланыс орнатудың үш жолы бар. Ол үшін объединение батырмасын басқан кезде міне бірінші, яғни бірінің біріне, яғни тек қана өрістер арқылы байланыс орнатуға болады. Екінші, көбінің біріне, яғни барлық өрістерді авто иесі және авто кестелері арасындағы байланыспен жұмыс жасауға болады, яғни бір-бірімен сәйкестендіре отырып. Үшінші байланыста да көбінің біріне, яғни бұл жерде көбі авто мен немесе авто иесі кестесімен жұмыс жасауымызға болады. Окей батырмасын басқаннан кейін пен код зауыт өрістері арқылы байланыс орнатамыз. Және байланыс орнатып болғаннан кейін келесі код алушы мен, яғни авто мен авто иесі кестелері арасында байланысты орнататын боламыз. Осылай үш кесте арасында байланыс орнады. Енді байланыс орнағандығының нәтижесін қалай көрсек болады? Енді нәтижесін көру үшін авто кестесіне барған кезде батырмасын көріп отырсыз. Осы плюс батырмасын басқан кезде бізде, яғни зауытпен байланыс орнайды. Бізде көз алдарыңызда көріп отырсыздар, яғни авто бізде Mercedes номер 235 ақ түсті, құны 15 миллион рубль тұратын, шыққан жылы код зауыты және код алушының номері сатып алынған күні. Бұл зауыт қайда өндірілген, яғни Айдын зауытында Шымкент қаласында директоры Айдосов. Бұл автокөліктің 50 штугы шығарылған. Келесі мысалы зауытқа өту арқылы Айдын зауытында қандай машиналар шығатын болса, плюс батырмасын басамыз. Бұл жерде номері 568 Kia машинасы шығады екен, қара түстен, құны 20 миллион рубль болатын. Және шыққан жылы, сонымен қатар код алушы сатып алынған жылдары туралы толық мәліметтерді ала аламыз. Осылай бір кестенің ішінде отырып, келесі кестедегі мәліметтерді көре алатын боламыз.